Мемлекет башысының атына республика күніне орай шет мемлекеттер мен халықаралық ұйым басшыларынан құттықтау жеделхаттары түсіп жатыр. Атап айтсақ, Түркия президенті Режеп Тайып Ердоған халқымызды ұлттық мерекемен құттықтап, елімізге бақ береке тіледі. Жеделхатта тіл, тарих және мәдениет секілді ортақ құндылықтарымызға негізделген қарым-қатынасымыз стратегиялық серіктестік рухына қарқынды дамып келеді деп жазды. Ал Словакия президенті Зузана Чапутова мемлекет басшысына елді дамытуға бағытталған реформаларды іске асыруда табыс тіледі. Сербия президенті Александр Вучич болса, екі ел арасындағы өзара құрмет пен түсіністікке құралған дәстүрлі достық қатынастардың нығайып келе жатқанын атап өтті. Одан бөлек өз құттықтауларына Литва президенті және ТМД парламентаралық ассамблеясының кеңесінің бас хатшысы Дмитрий Кобицкий, ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымының бас хатшысы Иманғали Тасмағанбетов жолдады. Жеделхаттар әлі де ағылып келіп жатыр.